Сәлем достар, бүгін мен сіздермен эклер тәттісінің рецептімен бөлісетін боламын. Қайнатпалы қамырдан әрі қолжетімді азықтармен дайындайтын боламыз. Арасындағы креммен бірге дәмі өте керемет болып шығады. Ендеше менімен бірге болып, видеоны соңына дейін мұқият қарап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Алдымен қайнатпалы қамыр дайындаймыз. Ол үшін табаны қалың ыдысқа сүт құямыз, су құямыз, тұз салып, артынан қант саламыз. Және сары майды салып, отқа қоямыз. Отын баяу етіп қоюымыз керек. Барлығын ерігенше араластыра тұрып, қайнауға жақындағанда електен өткізілген ұнды жаймендеп саламыз. Бір қолымызбен араластырып тұруымыз керек. Асты күйіп кетпес үшін тоқтамастан араластыра береміз. Сұйығы тартылып қою қамыр болғанша араластырамыз. Бұл қайнатпалы қамырды осындай ағаш қасықпен араластырған оңай болады. Осылай барлығы бір жерге жиналып, басы біріккенде қамырды оттан түсіреміз. Енді қамырды сәл суытып алуымыз керек. Ол үшін миксерге салып араластырамыз. Қол миксермен немесе қолдап ағаш қасықтың өзімен араластыруға болады. Қамырды қатты суытпай, сәл суыған кезде үстіне жұмыртқаны бөліп саламыз. Барлық жұмыртқасы қамырмен араласып болған соң, көп араластырмай миксерден аламыз. Енді қамырды тексереміз. Осылай аздап созылып тұратын болса және формасын ұстап тұратындай масса болса дайын болғаны. Осыны эклердің қамырына арналған насатканы пайдаланатын боламыз. Насатканы кондитерлік қалташаға салып, үстіне қамырды салу үшін осылай ыңғайлап аламыз да ішіне дайын қамырымызды сала береміз. Осы дайын массамен табаға эклердің формасын салып шығамыз. Эклердің астына осындай арнайы коврик төсейміз, немесе пергамент төсейміз. Пергамент болмаса, табаның өзін майлап сала беруге болады. Табаны толтырып салып алдық. Енді қызып тұрған пеште 180 градуста 30-35 минутта пісіреміз. Оған дейін арасына салатын кремін дайындайтын боламыз. Ол үшін миксерге клейге құямыз. Маскарпоне ірімшігін саламыз. Және сүзбелі ірімшікті саламыз. Артынан қант ұнтағын салып араластырамыз. Алдымен жай жылдамдықта, кейін орташа жылдамдыққа қоямыз. Міне креміміз қойылған дайын болды. Дайын болған кремді миксерден алып, кондитерлік қалташаға салып аламыз. Міне қызарып піскен эклерді пештен шығарып алдық. Енді толықтай суытуымыз қажет. Суыған соң ортасына крем салу үшін бір жиегінен кесіп шығамыз. Барлығын кесіп болып ортасына қалташадағы дайын кремді саламыз. Эклердің арасына қалауыңызша әртүрлі крем салуға болады. Мысалға қайнатпалы крем, ақуыздан жасалған кремдерді сала беруге болады. Достар, рецептің құрамы мен мөлшерін төменге қалдыратын боламын. Қалауларыңызша азайтып немесе көбейтіп жасай аласыздар.
Барлық эклерімізге крем салып болып, бетін қалауымызша әртүрлі етіп әсемдеп шығамыз. Еріген шоколадқа эклерді бетін осылай батырып алып, үстіне арнайы посыпкалар себеміз. Немесе кокос ұнтағын және жаңғақтарды себуге болады. Бетін кептіру үшін тоңазытқышқа 15 минутқа қойып аламыз. Міне эклеріміз толықтай дайын болды. Осы рецептпен жасап көріңіздер. Және видео рецепт ұнап жатса, төменге пікірлеріңізді жаза отырыңыздар. Арнама тіркелмеген болсаңыз, тіркелуді ұмытпаңыз. Алда әлі керемет рецепттермен бөлісетін боламын.